Қостанай облысында өртенген үйлердің орнына жаңа баспана тұрғызу жұмыстары басталып кетті. Қазір құрылысшылар арнайы аумақтан бөлінген орынға техникаларын қойып, болашақ үйдің іргетасын қалауға кіріскен. Өйткені тұрғындарға жаңа баспананың кілтін 2 ай ішінде тапсырулары тиіс. Ал өңірде қазір қауіп сейіліп, орман өртінің негізгі ошақтары сөндірілді. Мамандар тек Бағаналы ауылының маңында күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Онда ауылға қауіп төнбесе де, тілсіз жаудан талдарақтар жаппай өртеніп кетуі мүмкін. Алапат өрт алдымен Аманқарағай ауылының шеткі тұсындағы орманға өте жақын маңдағы үйлерді шарпыған. Қасқағым сәтте лап берген қызыл жалынан қорыққан жұрт тым болмағанда есік алдындағы үй жануарларын аман алып қалуға тырыстық дейді. Тілсіз жаумен күресе жүріп, ұсақ малды айдап үлгергенімен тауықтары тірідей жанып кеткен. Не, тауығым кетті, бір тоннадан артық жем алған, ол да кетті, көміріміз кетті, газ орнатқанбыз, су орнатқанбыз, бәрі де кетті. Құр өзіміз ғана қалдық. Осы киген киімімізбен солай ғана қалдық. Немерелерімнің киімдері, балаларымның киімдері бәрі де кетті. Не істейміз енді? Далада қалдық. Қазір құрылысшылар техникаларын жеткізіп, үй салуға жұмыла кірісіп кеткен. Ауылдың бас жоспарына сай арнайы орнынан 90 баспана бой көтерді деген жоспар бар. Әрқайсысы 100 шаршы метрді құрайтын үйлерді 2,5 айдың ішінде тұрғындардың игілігіне тапсырамыз деп отыр жергілікті билік. Бәрі бір үлгідей деп сендіреміз. 100 шаршы метрдей қанша қаражат бөлініп отыр осы? Оны бізде сондай менде қазір елдің түкпір-түкпірінен гуманитарлық көмек жеткізіліп жатыр. Дегенмен әкімдіктегілер киім-кешек пен азық-түлік жөнелтілді уақытша тоқтата тұруын елден сұрап отыр. Өйткені көмек қоры өте көп жиналған. Оның орнына құрылысқа қажетті материалдарды жеткізсе, құба-құп болар еді дейді. Ал қазір Қостанайдағы ахуал қалыпқа келді деп отыр жергілікті билік. Мақсат Шақсыбайұлы, Нина Шаппо, Информбюро, Қостанай облысы.